Баршаңызға сәлем. Бүгін бізде Marvel тақырыбы, яғни Сорви голова қайта туылған сериалын қысқаша етіп айтатын боламын. Неліктен қайта туылған, оны видеоның соңында түсінесіңдер. Ал олай болса лайктарымызды басып ыңғайлы орынға жайғасайық. Казвойс сайрайды. Мэтт Мёрдок дейтін кейіпкер болады. Бұл кейіпкер жайлы білу үшін оның балалық шағымен таныс болып, 3 маусымнан тұратын сериалды көріп шығу керек. Егер керек болса, алдағы видеолардың бірінде толықтырып айтуым мүмкін. Сенесіңдер ме? Оны енді осы видеоның белсенділігіне қарап білетін боламыз. Фильмге оралсақ, Мэтт Мёрдок дейтін заңды тұрғыда жақтаушы кейіпкер болады. Ол өзінің достары Карен және Фогги үшеуі көшеде келе жатқанда, түтіннің арасынан бер қараңдар деп бұларға Декс шабуыл жасайды. Артынша Фоггиді бұрқ еткізіп атып түсіреді. Оған Мэтт Мёрдок ашуланып, айналасындағы көтектерді соқыр тауыққа бәрі бидай қылып быт-шыттарын шығарады. Арасында қашықтан Фоггидің жүрек соғысын аңдумен болады. Ескере кетсек, Сорви голова бізде зағип кейіпкер болғандықтан, оның есту қабілеті қаттырақ дамығанын біліп отырайық. Содан пульс барған сайын баяулап, соңында Фогги бойындағы қызыл краскасына ие бола алмай, Кареннің қолында жан тапсырады. Оны түсінген Мэтт нәпсісін тие алмай, Дексті дікс-дікс еткізіп тоқпақтап шатырдан лақтырып жібереді. Бірақ бұл сорлының өлетін түрі жоқ болса да, түрмеге отырар түрі бар екен. Содан Мэтт оны апарып түрмеге қамайды. Ал үйдің төбесінде Черри дейтін полицей Мэттің Сорви голова екенін шешілген маскасы арқылы түсініп қояды. Алайда аузына құм құйып алып, бұл жайында ешкімге тыс жармауды шешеді. Арадан 1 жыл өтеді. Мэтт Мёрдок әртіс көйлегін шешіп, жай ғана біз сияқты атса өлетін, итерсе құлайтын адамдар сияқты өмір сүріп жүреді. Карен бүйткен Нью-Йорк құрсын деп Сан-Францискоға көшіп кетеді. Мэтт бұрын аймақтық прокурор болып жұмыс істеген Кристен екеуі пайдалы нәрсе қыштып, заңгерлік контора ашып алады. Бұлармен бірге әлгі Черри де жұмыс істеп жүреді. Мэтт Джон Уик сияқты тып-тыныш өмір сүреді. Өйткені жел тұрмаса шөптің басы қимылдамайды. Яғни Нью-Йоркта қылмыс дәрежесі анағұрлым азайды дегендей. Кейіннен ол Хизер дейтін психотерапевт маманмен таныс болады. Оған қоса бұлардың арасына жалындаған роман жабысып алады. Біраз уақыттардан соң жел тұрғызып шөптің бәсін қимылдатқысы келіп отырған Уилсон Фиск дейтін кейіпкер Нью-Йорктың әкімі болып сайланғалы жатады. Бұл жынды біле білсек, кезінде Мэтт Мёрдоктың талай қанын ішкен көтек екен. Білмеймін, бұны түрмеден кім босатты, әйтеуір экранның бетіне быттайып жайғасып алғаны бас кейіпкерді алаңдататынын байқау қиын емес. Ол түрмеде отырғанда Уилсонның қатыны Ванесса оның жүріп жатқан қылмыстық бизнесін жалғастырып отырған екен. Оған қоса Ванесса бизнесті бірыңғайлап шарықтатып жібергені айтылады. Фиск бізге сүттен ақ судан таза болып көрінгісі келеді. Иә, жай ғана көрінгісі келеді. Ал шын мәнісінде бұның бір ойлаған жоспары бар. Оны біраздан соң біле жатармыз. Кейіннен Фиск досым, абрикосым деп Мэттмен кездеседі. Сонда Мэтт оған бұзықтығыңды ғой, әйтпесе мойныңды үзіп аламын дегендей сериалдың атын шақырып алмақшы болады. Фиск оған жұтпас жауабын дайындап, ондай жағдайда соған қарсы шара қолданатынын және маска киіп алып бұзақыларды жазалайтын кекшілдерден қаланы тазартатынын айтады. Фисктің негізгі көздеген мақсаты да осы болады. Оған қоса Фисктің арқасында Нью-Йоркта қылмыс азайды дегендей. Кейіннен Фиск Ванесса екеуі псих кеңес алу мақсатымен Хизерге барып жолығады. Енді Фиск түрмеде ұзақ отырды. Сол уақытта Ванесса оған жылуын жоғалтып, басқа біреумен жүріп кеткен жоқ па дегендей. Сөйтсе Ванесса Фиск жоқта іші пысып, Адам дейтін сүйретшімен ерін жақындастырғаны мәлім болады. Күндердің бірінде Гектор есімді кейіпкер метроға түсіп келе жатып, біреуге екеу болып жабылып жатқан көтектерді тоқтатпақшы болады. Сөйтсе көтекті көрсетушілер полиция қызметкерлері болып шығады. Олар Гектордың жағаласуын елемей, оны ұрмақшы болады. Соның салдарынан біреу байқаусызда поездың алдына түсіп мыжылып қалады. Гектор кісі өліміне қатысты түрмеге отырады. Бұған Мэтт құлағын түріп Гекторға адвокаттық қызмет көрсетуден безер емес. Уақыт өте келе Гектор жай ғана адам емес, Фиск жек көретін тәртіп түзеуші кекшіл, яғни ақ жолбарыс екені анықталады. Бұны Мэтт біліп алып, ешкімнің әсіресе Фисктің құлағына жетпеуін қадағалайды. Алайда үміт артып отырған жалғыз куәгер, мен ештеңе көрген жоқпын дейтін айғағын айтқанда, Мэтт ойын өзгертіп Гектордың ақ жолбарыс екенін жария қылуды жөн көреді. Нәтижесінде сотта Гекторды ақтап, оны бостандыққа шығарады. Ал бұған дейін Мэтт метрода болған полиция қызметкерімен кездесіп қалады. Нью-Йоркта сатқын полициялар көп болғандықтан, бұл да солардың бірі екенін түсіну қиын емес. Әңгіме ортасында тіпті ол Мэттке тапанша тақап, куәгер қалдырмаудың жолын ойластырады. Мэтт маған өлге болмайды деп екеуін былай да лақтырып, оларды ұйықтатып тастайды. Гектор босанып алған соң әртіс көйлегін киіп алып, тәртіп түзеу мақсатымен көшеге шығады. Бірақ ол байқұсты бірінші күні атып тастайды. Кейіннен Мэтт қылмыс орнына келіп, гильзада бас сүйектің суреті бар екенін біледі. Бұл каратель, яғни қазақша айтқанда жазалаушы ісі екені мәлім болады. Негізінен бұл Фрэнк Касл дейтін кейіпкерге еліктеу ойымен құрылған полициялық ұйым екенін пайымдаған Мэтт, кір тірліктерін қойып әйбат бала болып жүрген Фрэнк Каслдың өзімен жолығып, одан көмек сұрайды. Ол көмек беруден бас тартады. Ал мына жақта Фиск сайлаудан жеңіп шығып, Нью-Йорктың мэрі атанады. Өйткені басқа үміткерлерге қарағанда, бұл көкеміз кішкене болса да көтенін диваннан көтереді дегендей. Бірақ Фиск қылмыс әлеміне қарағанда саясатты басқару қиындау екенін сезінеді. Арадан полицияның үстінен қарайтын кісі бұған наразылық білдіріп, жұмыстан шығатынын айтып, оның репутациясын жермен жексен еткісі келеді. Бірақ Фиск оны бопса арқылы, қайда,
отыр деп көтеніне клейін жағып орнына қайта отырғызып қояды. Сонымен қатар Фиск қаланың менмін дейтін айуан полицейлерін жинап алып жасақ құрып алады. Олардың тапсырмасы маска тағып алып герой болып жүргендерді немесе зұлымдарды ұстау болып табылады. Мыналар өрмекші адаммен кездесіп қалса қалай болар екен деп қоямыз арасында. Содан тұрғындардың кейбіреулері бұнымен келіседі, ал кейбіреулері келіспейді. Өйткені қаладағы тәртіпті полиция дұрыс ұстай алмайды. Бәрібір маска киіп алған мықтылар кеп бірдеме істемесе, полиция жай ғана ай қарап жұлдыз санап жүретіні анық. Фисктің шашбауын көтеруге Биби Ульрих дейтін тілші келіп жайғасады. Бұл кейіпкерді мен Бибігүл дей берсем болады. Бірақ Бибігүл әкесінің өліміне Фисктің кінәлі екенін біледі. Сол үшін Бибігүл бұл туралы жақсы мақалалар жазып, Фискке қол созса жетер қашықтығын иемденген екен. Оған қоса зұлымдық атқаруға Блейк есімді Фисктің еңбегін бағалайтын кейіпкер жыртың етіп шыға келеді. Фиск бұның мөлдіреген көздеріне қарап, Блейкті қоғамда болып жатқан сыбыстардың жетеркүлі етіп тағайындайды. Мэтт өзінің фирмасының қаржылық жағдайларын реттестіру үшін банкқа барады. Ол жақта Камала ханның әкесін кездестіріп қалады. Камала хан деген кім дейтін білсеңдер, ол Камала хан ғой. Ойнайды. Мына видеомды көрсеңдер түсінесіңдер. Сөйтіп Мэтт банктан шыға бергенде мекемені қаруланған тонаушылар басып алады. Мэтт қайта оралуды шешеді. Ал тонаушылардың мақсаты ақша тонау емес, сол банкта құпия ұяшықта сақталатын өте бағалы алмазды қолға түсіру екен. Мэтт қаһармандық танытып біраз бұзақыларды залалсыздандырады да полиция шақырып үлгереді. Алайда полиция келгенде біреуі түтін жағалап жоқ болады. Мэтт оны қуып жетіп алады да тізесін артынан бүгілетіндей етіп тастайды. Банк қызметшілері әлгі алмазбен қош айтысуға тура келеді. Алайда Мэтт оны білдіртпей Юсуфтың қолынан тауып береді. Кейіннен Гектордың жиені келіп, Мэттке оның өлмей тұрып жоғалған адамдар жайлы зерттеу жұмыстарын жүргізіп жүргенін айтып қалады. Мэтт оны тынышталдыруға тырысады. Ал қыз "Бопты, онда оның жұмысын мен өзім-ақ жалғастырамын" деп кетіп қалады. Сөйтіп қыз жер асты жолмен жүрген кезде тағы бір маска киген біреу оны өзімен бірге көтеріп алып кетеді. Сөйтсе бетін ашса Wednesday'дегі Тайлерге ұқсайтын Бастиан, ал жапса Муза есімді қояншық кейіпкер қабырғаларға Фиск туралы араңдату ойымен граффити өнерін паш етіп жүретін бәле болып шығады. Зерттеулердің нәтижесінде Муза суреттерді салу үшін адамдарды өлтіріп, солардың қанын бояғыш ретінде пайдаланатын болып шығады. Және полициялардың санап тұрған саусақтарына қарасақ, бұның қолынан өлген адамдардың саны 50-ден асатын көрінеді. Кейінірек бұл суретші ақыл есінен адасқан көтек екені анықталады. Сондықтан бұл психотерапевт Хизердің қабылдауында отыратынын байқаймыз. Ал Хизер білесіңдер Мэттің жүріп жүрген қызы. Сондықтан енді біз мына қояншық Хизердің қанын өзінің қылғаламына жақпаса екен деп жақтасатын боламыз. Мэтт әлгі Гектордың жиені жоғалып кеткені жайлы ақпараттан хабардар болады. Оны естіп алып құр отыра алмай, Мэтт әртіс көйлегін киіп алып көшеге шығып, тастанды жер асты жолдарынан табылып, қыздың қанын сорайын деп жатқан жерінен түсіп, Музаның екі аяғын бір етікке тығады. Алайда Фисктің құрған жасақтары осы жерден пайда бола кеткенде Муза қашып құтылады. Ал Мэтт көзге түсіп "Ассалаумалейкум" дейді да жоқ болады. Ертесіне олар оны сол жерден көргенін Фисктің құлағына жеткізіп келеді. Мэтт болған оқиғалардан соң сол орынға қайтып келіп, Музаны қай жерден іздеу керек екенін біліп алу мақсатымен салған суреттерін сипап отырып Хизердің бейнесін сезеді. Хизер қауіп үстінде екенін біліп алған Мэтт енді жолын сол жаққа тартады. Ол жайында Фисктің антигекшілдік жасақтары да құлақтарын түріп, арнайы әскер жұмылдырып аталмыш жерден табылмақшы болады. Сол уақытта Хизер Музаның құшағында отырады. Ал Хизер бұның шын мәнінде кім екенін біледі. Бір кезде Муза оның қолдарын байлап тірлігіне кірісе бастайды. Сол уақытта көп кешікпей, кішкене ғана кешігіп Сарвигалаға кіріп келеді. Арада төбелес басталады. Түбінде байлаудан босанған Хизер Музаны ат тастайды. Артынша өз көп қан жоғалтқандықтан естен танып құлап қалады. Мэтт полицияның келе жатқанын біліп қашып кетеді. Есесіне полиция Хизерді аман алып қалады. Болған жағдайда Фиск өз пайдасына қолданып, халыққа бұның жасағы маскадағы бұзақын өлтіргенді етіп көрсетеді. Дей тұрғанмен кейбіреулері құлақтарындағы ілулі тұрған лапшаларын түсіріп, айтқанға онша сенбейді. Өйткені сол кезде терезеден Сарвигалованың кіргенін байқауға болады дегендей. Сол уақытта мына жақта нағыз бандалар наразы болып, Фисктің саясатқа баспен сүңгіп кеткенін біліп, Нью-Йорк бандасының басшысы Лука оны өлтіргісі келеді. Алайда одан дым шықпай, Фисктің көлеңкелеп қарауылдайтын оққағарлары жұмысын сәтті орындайды. Фиск түрмеде отырған кездегі әлгі әйелі Ванессамен төсектес болған адамды тауып алып, тордың ар жағына қамап қояды. Бірақ онымен не істерін білмей отырумен болады. Өйткені Ванесса оған тиме деген еді. Күндердің бірінде Фиск Ванессаны осы жерге алып келіп, оның тағдырын шешпекші болады. Осы сәтте жүрегіне мұз қатқан Ванесса оны ойланбастан атып тастайды. Соның арасында Фиск Нью-Йоркта өнеркәсіпті жандандырғысы келеді. Сол үшін ол өз ісін тастанды кемежайдан бастамақ болады. Сонысына қарамастан ол қаладағы бюрократиялық мәселелерге кезігіп, қала басшылары бұдан түк шықпайтынын біліп, Фисктің көздегеніне балта шабады. Алайда Фиск қылмыстық ортада авторитет болғандықтан, ол дегенін орындаудан қайтар ой жоқ екенін көріп отырмыз. Хизер ауруханада жатып өз-өзіне келе бастайды да, болған оқиғадан соң маска киюшілерден тіпті Сарвигалованың өзінен сескенетінін айтады. Мэтт оны жуатып, "Әй, Сарвигалова жақсы, ол сені құтқарып қалды" дегендей ақтаулар айтады. Нәтижесінде екеуі ұрысып қалады. Біраздан соң Мэттің үйіне Фисктің көмекшісі келіп, Хизердің қолына қайырымдылық шарасы өтетін кешке шақыру билетін ұстатып кетеді. Негізі Мэтт Фиск бұны білетінін білмейді. Бірнеше пайымдаулардан соң Мэтт Хизер Фискқа терапевт болып жүргенін түсінеді. Мэтт оны оған жоламауға көндіріп көреді. Өйткені
Өйткені Хизер арқылы Фиск Мэттті қолға түсіреді дегендей. Сөйтіп тұрғанда Мэттті жұмысқа шақырып қалады. Мына жақта әлгі Фогиді өлтірген Дексті жалпыға ортақ камераға ауыстырмақшы болып жатады. Бұл жаққа ауыстың дегенің өлім жазасымен пара-пары. Өйткені бұл жерде ұсталғандар ФТБ агенттерін шайнамай жұтады екен. Содан ол Мэттпен кездесу жариялайды. Ескере кетсек, Декс сарви голова ол Мэтт Мёрдок екенін біледі. Мэтт басында қой шай деп келіспей тұрады. Сосын оның басына мүмкін Декс Фогиді кек алу мақсатында емес, біреудің бұйыруымен өлтірген шығар. Қазір анықтаймыз дейтін ой келеді де, онымен кездесуді дұрыс деп санайды. Сөйтіп екеуі бөлмеде отырғанда Мэтт ал айтал дейтін сұрағынан бастайды. Декс бірінші сен мені босат, сол кезде айтамын дейді. Мэтт жынданып оны столға ұрып мұрнын бет қылады. Ал Декске керегі де осы еді. Қалай десеңдер, Декске мед жәрдем көрсетіліп жатқанда ол сынған тісін пайдаланып күзеттерді өлтіріп, өзіне қашып шығатын жолын жасап алады. Түбінде түрмеден де қашып тынады. Содан Хизер Мэттті жетектеп Фисктің құрып жатқан кешінен табылады. Бұл жақта Мэтт екі көзін Фискке тігумен болады. Өтірік болып кетті. Екі құлағын Фискке түрумен болады. Солайша фильмнің басында Фогиді Декске өлтірткен Ванесса екенін түсініп алады. Өйткені Фоги Ванессаның үйреткен жолымен жүрмей қойды дегендей. Сонымен қатар Фиск түрмеде отырғанда оның лас істерімен тихаря Ванесса айналысып отырғанын да болжайды. Сөйтіп Хизерге бұл жер қауіпсіз емес екенін түсіндіріп, жұп алмасып, Мэтт Ванессамен белеп кету арқылы сұрақтың астына алады. Бір кезде шүріппенің міне кәске басайын деп тұрғанын естиді. Солай қарудан оқ атылған сәтте неге екенін білмейміз, Мэтт Фискті қалқалап оқты денесімен тосады. Біраз уақыттарды өткізіп жіберіп, Мэттті ауруханадан еш жиғызамыз. Рахметі жоқ Фиск көмекшісінің қолына піскегін ұстатып, соны Мэттті өлтіруге жұмсайды да, қаланы қара түнекке сүңгітіп, жарықтарды өшіріп тастайды. Қараңғыдан қорықпайтын саққұлақ Мэтт оның қадамдарын естіп қойып, үйіне зыта жөнеледі. Фиск негізінен мұндай свет өшіру, анау-мынау дейтін бай-байлам туғызу себебі, қала бойынша коменданттық сағатпен соғыс күйін орнатып, мен деп шіреніп жүрген Нью-Йорктың бетке ұстарларын ұстап, торына қамау дейтін зұлым жоспарларын жүзеге асырып жатқанына жағамызды ұстап қойсақ болады. Солай ол бүкіл полицияларды өзіне қаратып, тіпті бастықтарын өлтіріп, жынды күшін көрсете бастайды. Көшеде хаос басталып, сұмдық жағдайлар орнайды. Ал бұл Фисктің пайдасына тиіп отырғаны анық. Мына жақта Мэтт үйіне келіп, әлгі жазалаушы Фрэнк Каслмен кездеседі. Көп ұзамай бұларға Фискке сатылған полициялар шабуылдай бастайды. Екеуі мә саған деп барлығын жан-жаққа бүктеумен болады. Ал Фрэнк аса қатыгездікпен көзіне түскендерді өлтірумен болады. Нәтижесінде екеуі сыртқа шыққанда Мэттің пәтері жарылып тынады. Бір қызығы, фильмнің басында Сан-Францискоға көшіп кеткен Карен Нью-Йоркқа оралып, Мэттті қорғау мақсатымен жазалаушыны қасына серіктестірген болып шығады. Содан Мэтт Фрэнкті жұп болып Фисктің тізесін бүктіруге шақырады. Алайда Фрэнктің оған қарсы өз әдісі бар екені айтылады. Кейіннен жазалаушы әртіс көйлегін киіп алып, тек өзі және көлеңкесі екеуі сатқын полицейлерді іздеп барып, жабылған жауды жан-жаққа жайпайды. Олар көп болғандықтан соңында қолға түсіп қалады. Фрэнк халық арасында қаһарман болғандықтан ол өлтірілмей торға қамалады. Кейіннен ол бір күзетті ойбайлатып қолын сындырып тордан қашып кетеді. Мэтт пен Карен Ванесса Фогиді не үшін өлтіргенін зерттеуге кіріседі. Құжаттарды ақтару барысында екеуі бір қызыққа тап болады. Ол былай. Кезінде Фоги әлгі Фисктің көз тігіп жүрген кемежайы бар еді ғой. Вот соны иемденуге кедергі жасағандардың бірі осы Фоги болып шығады. Сол себепті Ванесса Фогиді өлтірткен екен. Бұл түсінікті. Ал Ванесса мен Фиск неге сол кемежайға жабысып қалды дейтін сұраққа жауап беретін болса, аталмыш порт ақш территориясында орналаспаған екен. Демек Фиск пен Ванесса сол жерді басқаратын болса, онда ақшаны аямай жымқыруға және басқа да халықтың басына түсіп сиетін лас тірліктерді орындауға мемлекет тарапынан ешқандай кедергі болмайды деген сөз. Осы сәттен бастап Мэтт Фискке оңай қол жеткізе алмайтынын түсінеді. Сондықтан Мэтт Мёрдок Фискке қарсы тұруға дайын тұлғаларды жинауға оқталатын кастинг жариялайды. Кім барады? Барасың ба?